Сидің туысқандары, әріптестер, жол жүріп келіп жатқан жолаушылар. Бүгін дәм бұйырды Омар ұстаздың дастарханында. Қашанда дастархандарыңыз осындай кеңдікке, мейірімге, жылылыққа, қазақилыққа жайыла берсін. Сіздерге қарап бағдар түзейміз. Біздің жол басарымыз, жол ашарымыз. Адассақ демейтін өздеріңіз сіздер. Әріп үйреткен ұстазға қашанда тағзым дейді өмір бойы. Ұстаз, сіздің сол 4 жыл берген біліміңіздің арқасында сол берген тәлім тәрбиелеріңіз, дұрыс жобаларыңыз. Енді сіздің алдыңыздан қаншама мыңдаған шәкірттер өтті, оның бәрі сіздің есіңізде қалмайды. Бірақ әрбір шәкірттің жүрегіне бір, әрбір лекцияда, семинарда бір ауыз нақыл сөзіңіз өмірлік бір сабақ болып қалады. Бір ауыз сөздің құдіретінің өзі сондай. Одан кейін жеңешеммен мінекей танысып бір тойда болды. Сондықтан әлем әйелмен әдемі қашанда жеңеше. Нағыз қазақ әйелі, нағыз қазақ десе қай қызды көрсетем десе сізді көрсететіндей. Отбасының ұйтқысы, балапандардың анасы, ағаның жағасына кір тигізбей үлпілдетіп елдің алдында үлкен алаштың азаматтығы жүрген сіздің де үлкен қолғабыс көмектеріңіз деп түсінеміз. Сондықтан төрт құбылаларыңыз тең болсын. Жаратқан сіздерді тек жақсылығымен жарылқасын. Алла берген бақ болса, сол бақты ұстап тұрар. Сіздерге үлкен жүрек пен үлкен махаббат тілеймін. Одан кейін жазда сенатордан осы ертегілер әлеміне көшіп келді, көңіл осы жаққа тартты. Енді онда да біз емес еді, Абдул Нұрислам деген ұлымыз бар. Сол бала Нұрекен екеуімізге осы жақты меңзеді. Кім ол? Мен сіздің ұстазыңызды көрем. Сіз киноға түскен Төлен атаны көрем. Одан Кенен Назарбаевтың немересі Роза апайды көрем. Содан екеуміз іште мені Нұрекен айтты, мен кішкене әйелмін ғой, шыж-быж болдым. Мына жерге енді ғана түзеліп, енді ғана төсек орнымды жинап жатқаным сол еді. Ремонтымды бітіп қой, болмайды деп сөйдеп, әкесі айтты, исламның бетінен қақпа. Ол элитаның не екенін, тазалықтың не екенін білсе, барамыз деп, осы жерден қоныс тептік, жазда ғана көшіп келдік. Сол енді ниеттің түзулігі ғой. Сосын сізді көреді, ұстазыңды көрдім дейді, сумен бар. Ассалау деп жүгіріп барып амандасып ішім. Андай, мысы не талмайым дейді, ше? Оның да заңдылық дедім. Мені сөйтіп жүргенде үйдің шаңырағын табалдырықтатты, бір-бірімізге осылай дәм тартып жатыр. Көршіні құдай қосады дейді. Сондықтан сіздердің арттарыңызда көмекшілеріңіз болып жүре берейік. Сіздерге жортқандай жолдарыңыз болсын.